Дәл қазір ортамызда Ардақ Құрмашұлы отыр. World Skills қозғалысының бүгінгі таңда Қазақстандағы өкілі, басшысы. Осы жұмысшы мамандықтарды, сол мамандарды дәріптеуде қандай қызметтер атқарып жатырсыздар? Қандай жобаларды іске асырып жатырсыздар? Жалпы World Skills бұл қозғалысы, жалпы әлемдік қозғалыс. Бұл бүкіл әлемнің мамандар дайындардағы негізгі стандарттарын белгілеп, әрбір маман қандай өзінің біліктілікте дағдыларын өту керек, солары бекітілген әлемдік қозғалыс болып келеді. Жалпы бұл қозғалыстың негізгі шығу тарихы 1949 жылы пайда болған Европа елінде. Яғни пайда болудың бұның себебі мына екінші дүниежүзілік соғыстан кейін мына қираған Европа елін көтеруге жұмысшы мамандықтарын жетіспеу себебінен мамандықтарды дәріптеу мақсатында құрылған. Енді қазіргі таңда Қазақстан Республикасы мына World Skills әлемдік қозғалысына 2015 жылы 63-ші мемлекет ретінде тіркелді. Және Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі мен талап коммерциялық емес акционерлік қоғамы осы World Skills қозғалысының ұлттық операторы болып бекітілген болатын. Енді бір қысқаша тарихын айтып кетсем, Қазақстан әлемдік сайыстарда бәсекеде жұмысшы мамандықтарын жұмыс жасау дағдыларының сайысына 2015 жылдан бері кірді. Енді бір жайт 2015 жылы Қазақстан Республикасы тен мүшесі ретінде тіркелгенде біз қатысушы 63 мемлекеттің жұмысшы мамандықтарының сайысында 61-ші орын алған болатынбыз. Былтырғы әлемдік чемпионатта 10-ші орынға кеп тоқтадық. Енді биылғы кезде қазір біз үздік жетілікке кіріп отырмыз. Ол орындар қалай беріледі? Енді бұл орындарда әлемнің биылғы міне осы жақын арада ғана мына Польшаның Гданьск қаласында Евроскиллс 2023 чемпионаты өтті. Бұл чемпионатқа 42 мамандық бойынша 32 елдің өкілдері қатысты. Қазақстан құрамасы 25 мамандықтар бойынша қатысты. Қандай-қандай мысалы? Мысалға наубайханашы, токарысы, жеңіл автокөліктерге техникалық қызмет көрсету, бизнестегі IT шешімдер, веб-разработка. Мен түсінгенім, әрбір саладан жаңағы жарыс болады ғой, елдерде мысалы наубайшылар деп алсақ, мамандықтан жарыс мамандар келеді ғой енді жарысқа. Сонда Қазақстаннан мысалы бір наубайшы барды, Франциядан бір наубайшы барды, солай ма? Сол наубайшылардың жаңағы байқауында деп айтсақ болады, иә? Мысалы сондай мамандардың байқауында Қазақстан нешінші орын алды дейсіз? Қазақстан қазір үздік жетілікке кірді. Біздің қоржынымызда веб-технологиялар және мына жүйелерді әкімшілендіру, яғни сетевой система администрирования дейміз, содан үшінші орын алдық. Және төрт мамандықтан медальон алдық. Медальон дегеніміз жаңағы ол үздік